Нөмірі 45-ші есепте былай дейді. Темір жол бойымен Астанадан Көкшетауға дейін 297 километр. Демек, қысқартып жазсақ болады. Астана Көкшетау бізде 297 километр екен. Ал Көкшетаудан Петропавлға дейін, Көкшетау Петропавл, ол бізде 110 километрге кем болады. Демек, белгісіз. 110-ға кем, ол белгісіз километр. Сонда Астанадан Петропавлға дейін қанша километр болады? Астана Петропавл бізде белгісіз. Енді қараймыз міне. Астанадан Көкшетауға дейін, демек, мына арақашықтық бізде болады 297. Ал мына жер болады Көкшетаудан Петропавлға дейін 110 километрге кем. Демек 297 азайтылған 110 болады. Сонда жауабы, егер де біз жауап, бірінші шешуін жазамыз, одан кейін ең соңында жауабын мен шатасып кеттім. Кешірім сұраймын, шешуі 297-ге қосамыз. Міне, Астанадан Петропавлға дейін, біз бірінші Астанадан Көкшетауға бар, Көкшетаудан Петропавл. Көкшетауға дейін 297 километр жүреміз, одан кейін Петропавлға дейін 297 азайтылған 110 жүреміз. Сонда тең болады 297 қосылған 187. Тең болады 7 мен 7-ні қоссақ 14 бір ойда, 9 мен 8-ді қоссақ 17, ойдағы мен 18 тағы бір ойда, екеуін қоссақ 484 километр болады екен. Сонда жауабын жазамыз енді. Астана-Петропавл бізде болады 484 километр.